Достар, сұрақ. Арыстандар қай материкте мекендейді? Ал ең үлкен тынық мұхиты қай материкпен ұласпайды? Ал сіздер географияны жақсы білесіздер ме? Онда келесі кезекте викторина. Қай елде қойлардың саны адамдар санынан 5 есе көп? Қай елде 2000 жылы жазғы Олимпиада ойындары өтті? Қай елде дүние жүзіндегі ең ұзын қорған салынған? Естеріңізге түсті ме? Жарайды, тағы бір мағлұмат берейін. Ол елде кенгурулардың саны адам санынан 2 есе көп. Әрине, бұл Австралия. Австралия жер бетіндегі тұтастай бір құрлықты алып жатқан жалғыз мемлекет. Австралия көлемі жағынан 6-шы орындалады. Оның көлемі 7.692.024 шаршы километр. Австралияның аумағына Қазақстан, Иран, Үндістан секілді елдер сыйып кетеді. Австралия континентінің ені 4000 шақырым. Мысалы ретінде, Нұр-Сұлтан қаласынан Германияның Гамбург қаласына дейінгі ара қашықтықтай. Австралия латын сөзі Australis, яғни оңтүстік деген мағына білдіреді. Әрине, Австралия жер шарының оңтүстік жарты шарында орналасқан. Сол себепті Австралияда жаз айы бізде қыс мезгілі басталғанда басталады. Мысалы, бізде қыс мезгілі желтоқсан, қаңтар, ақпан айында басталса, Австралияда қыс мезгілі маусым, шілде, тамыз айларында басталады. Австралияда кенгурулардың саны адамдар санынан 2 есе көп. Жалпы кенгуру Австралияның ең басты символы. Кенгуру кері жүгірмейтін жануар. Сол себептен австралиялықтар өздерінің ел таңбасына кенгуруды бейнелеген. Және кейбір австралиялық тиындарда кенгуру бейнеленген. Сонымен қатар, Австралияның ең маңызды әуе компанияларының логотипі ретінде қолданылады. Австралияда жер шарындағы ең ерекше, ең үлкен тірі, үлкен бөгегіш риф орналасқан. Риф Австралияның солтүстік шығыс бойымен 2,5 мың километрге созылған. Рифті тіпті космостан көруге болады. Жер шарында тек Австралияда мекендейтін жануарларды білесің бе? Олар кенгуру, коала, үйрек тұмсық, намбат, эхидна, эму және де қалталы аю. Австралияның астанасы Канберра қаласы. Сонымен қатар маңызды қалаларының бірі Сидней қаласы. Онда әлемдегі ең танымал және оңай білетін ғимараттардың бірі Сидней опера театры орналасқан. 2000 жылы Сидней қаласында жазғы Олимпиада ойындары өткізілді. Австралияның бүкіл халқы жағалауда тұрады. Дәлірек айтқанда, халықтың 90% мұхиттан 50 шақырым қашықтықта тұрады. Австралияда 10 мыңнан астам жағажайлар бар. Және де жағажайлардың көпшілігінде ешқандай атау жоқ. Достар, мен сендердің Австралия туралы тағы да көптеген мәліметтерді білетіндеріне сенімдімін. Келесі кездескенше сау болыңыздар.